біріншіден мен мынау қайғылы болып жатқан отбасыларына көңіл айтқым келеді. Екінші, қазір міне президентіміздің өзі барлығы да заңның аясында болады деп талап қойған болатын. Қазір тамаша, тап тастай біздің беріктігіміз керек, қалыптың тұрақтылығы керек. Сондықтан да жастарымызға әрқанша ақылшы болайық. Өлік шыққан жерден өлік шығады. Мұсылман мұсылманның қанын бір-біріне жүктемейді. Біз татулыққа шақыру парызымыз. Неліктен шықты деген кезде себептердің бәрі шығып атыр. Сондықтан да мен қайталамай-ақ қояйын. Мынау жаңа құқық қорғау органдарында олқылық жіберген болса, ол қызметінен босатылуға тиісті. Екінші мәселе, ұлтына ешкімнің бөлінбейді бұл жерде. Барлық азаматқа заң бірдей. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Егер біздің ата заңымызды өзіміздің құл қылатын болса, егер біздің сол құқық қорғау органдарын Қазақстанның әрбір адамының конституциялық құқығын қорғайтын азаматты тепкілеп жатқан болатын болса, ол тек қана әскерге ғана бармай жүрген емес. Түрменің екенін көру керек. Қолын көтеріп, қара құсына байлап түрмеге тоқыту керек ондай азаматтарды. Кім болса да алауыздыққа, бас бұзарлыққа жібермейді. Естеріңізде болсын. Мен өзімнің ұлтымды жанымда жақсы көретін азаматтың бірімін. Өмірде де өлімде де көрдік. Бірақ бұдан асқан өмір жоқ. Болашақ ұрпақ үшін. Біреуді еңіретіп есігінен сығалату емес. Сондықтан да ақылға керек. Әлеуметтік мәселелердің шешімін таппаған мәселелер болып жатыр. Оның барлығын міне мойнына алып отыр. Сондықтан да қатаң түрде заң жүзінде біз талап етейік. Ақсақалдар болса аталы сөзді айтқан дұрыс. Іріген ауыздан шіріген сөз шығады дейді. Аталы сөзге абызда тоқтаған. Қазақ баласын жаудың да пәтін қайтарған төленің тұқымы емес біз ба біздер? Сол топырақ осы жерде тұрған жоқ па? Сондықтан да адам баласы топырақтан жаралды деп айтпайтын болса туған жерінен неге тартады? Бәрімізде осыған қонақпыз өмірге. Бірақ аманат сіз бенен біздің мойнымызда.